Ауыл шаруашылығына ерекше назар аудару керек. Соңғы жылы елімізде қуаңшылық болды. Былтырға қарағанда жиналған астық көлемі 4 миллион тоннаға кемінді. Бұл шикізатпен және жем шөппен қамтамасыз ету ісіне әсер етті. Болжам бойынша биылда ахуал күрделі болуы мүмкін. Үкімет тұқыммен, жем шөппен, тыңайтқышпен қамтамасыз ету мәселелерін және егін егу науқанын қатаң бақылауда ұстауы тиіс. Субсидияны тұрақты беруге қатысты мәселе жиі көтеріледі. Мен бұған дейін субсидиялау тәсілдерін қайта қарау қажеттігі туралы тапсырма берген болатынмын. Бұл жұмыс қысқа мерзім ішінде атқарылуға тиіс. Біз субсидия алуды жеңілдетуге, оның қолжетімді болуын және ашықтығын қамтамасыз етуге тиіспіз. Жорда болған заң бұзушылықтардың қайталануына жол бермеу маңызды. Алда 3 жылда азық түлік қауіпсіздігі мәселесін түбегейлі шешу қажет. Бұл үкімет пен әкімдердің алдында тұрған негізгі басымдық екеніне айрықша назар аударамын. Егер нарықта азық түлік тауарлары мол болмаса, инфляцияны ұстап тұруға ешқандай шара көмектеспейді.